Қаламызда арнаулы әлеметтік қызмет көрсету орталығының ұйымдастыруымен мүмкіндігі шектеулі жандардың арасындағы облыстық екі жұлдыз шығармашылық байқауының гала-концерті өтті. Шараны қала әкімі Ермак Сәлімов пен қалалық мәслихат депутаттары, сала мамандары, тәрбиеленушілер мен ата-аналар тамашалады. Мерекелік шара мүгедектер күнімен Астана қаласының 20 жылдығына орайластырылып, ән жырым саған туған ел айдарымен өткізілді. Екі жұлдыз байқауы биыл 5-ші рет облыстық деңгейде ұйымдастырылды. Мақсат мүмкіндігі шектеулі жандар арасынан дарындыларды анықтап, қабілеттерін жетілдіруге жағдай жасау және олардың мәселелеріне қоғам назарын аудару дейді ұйымдастырушылар. Осы 4-5 жылдың ішінде 74-тен астам мүмкіндігі шектеулі жандар қатысыпты. Сандары жылдан жылға өсіп келе жатыр. Жылдан жылға бүкіл аудандардың өздерінің де қатысуы молайып келе жатыр. Облыстық деңгейге шығып, осында үлкен қуаныш нәтижеге жетіп отырмыз. Іріктеу кезеңінде 13 жұп гала-концертке жолдама алған. Шара барысында мүмкіндігі шектеулі жандар қалалық мәдениет үйінің кәсіпқой әншілерімен жұптасып өнер көрсетті. Өнерпаздарды қолдауға ата-аналар да келген. Қызым Дәулет қыз Аяжан. Міне осы мүмкіндігі шектеулі жандар екі жұлдыз конкурсына биыл бірінші рет қатысудамыз. Және де белгілі бір жүлдеге ие боламыз деген үміттеміз. Конкурсты ұйымдастырып жатқан жандарға мың алғыс айтамыз. Осындай конкурстар жиі-жиі болып тұрса, осы балаларға да, нелерге де бәрін өзімізге ыңғайлы болар. Іс-шара соңында жас ерекшеліктеріне қарай жеңімпаз жұптар анықталды. Бас жүлдені Аяжан Дәулетқызы, Дарын Айтқазин және Зайсан ауданынан келген Дархан Қайсенов иеленді. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен дипломдар табысталды. Арсыл Мадвасова, Фариза Оңғарова, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.